Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, Семей телеарнасының эфирінде диалог бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз маскүнемдік, нашақорлық, қауіпті індет, алдын алу міндет. Жалпы осы зиянды әрекеттерден қалай бас тарту болады? Зиянды әрекеттерге шалдыққан жандар қалай емделіп жатыр? Осы тұрғыда студиямызға келген мейманмен сұхбаттасатын боламыз. Дәрігер-нарколог Рыскүл Балтакаева ханым. Қош келдіңіз. Қайырлы күн, Рыскүл ханым. Енді өзіңіз жақсы білесіз, маскүнемдік, нашақорлық, енді қауіпті індет екен. Жалпы осы індеттен аяға алмай, осы індетке душар болып, жалпы отбасының шырқы бұзылып, ажырасып, өмірінің бір теріс жолға түскен жандар баршылық екен білеміз. Осы жандар сіздерге келіп түсетін де бар. Қалай енді жатсыздар, сол туралы айтып өтсеңіздер. Ал енді былай, бәріміз білеміз, отбасы қалай, бөлінеді. 80% отбасын ажасқандар, жолдасы мен жұбайлар, ол 80% ол маскүнемдік. Бізде өте көп келет әйелдері, айтады ғой консультация, білмегендіктен консультацияға келет. Міне жолдасым осылай ішеді, ішімдік жей ішеді. Вот неме істеуге болады, қайда апаруға болады, кімге барам, мен білмеймін. Айтады мен, вот аржасқа жатырмыз, не арыз берем, мына сотқа барып деп. Біз осындай кездерде жалғыз соға келген әйелмен емес, айтамыз, жолдасында алып келсін, бірге бәріміз отырып сөйлесейік, түсіндіріп, маскүнемдік туралы түсіндіріп, емдеуін бәрін айтып беріп, солай көбінде отбасын біз сақтап қаламыз. Ал енді кейбіреулер білмейді, ана жолдасы келмейді, айтамыз, телефонды береміз, міне осыған звандасын хотя бы. Ол кісілер кейбіреулер келмейді. Одан кейін кейбіреулер сразу бізде тіркеуде жоқ науқас болса да жолдасы айтады, мен мәжбүрлемдегі жіберемін. Қайт етсе де. Ал енді науқас бізде тіркеуде жоқ, бақылауда жоқ, болмаған, аяқтандырушыға бөлімге бапарылмаған. Бұрын участковый полиция дейміз ғой, сол кісілер бізге кеп ол туралы, ол семья туралы ештеңе айтпағандар. Ал бірінші біз енді сразу ол кісіні сразу мәжбүрлер емдеуге жібермейміз. Бірінші міндетіміз ол кісіні шақыртып. Мүмкін өзі келеді, мүмкін айтамыз көп, біз өте жақын участковый полиция дейді ғой, сол кісілермен өте бірге жұмыс істейміз. Кейде сол кісілерді көмекке шақырамыз, сол кісілер барып могут направить дейді ғой бізге на консультацию. Ол кісілер келіп, түсіндіріп, айтып, одан кейін ары қарай түсінген адамдар көбінесе түсінеді. Ары қарай бірінші, ең бірінші біз өз еркімен емдеуге жібереміз. Өз еркімен. Бізде енді күндізгі бөлім бар. Қазір мына коронавируспен байланысты мына марттан бастап күндізгі бөліміміз жабылды. Ал енді бірінші қазаннан бастап күндізгі бөлім қайтадан жұмыс істейді. Одан кейін стационар дейді ғой, жататын аурулар, ол ана Терешкова 6 көшесінде тұрады, сонда жібереміз. Өз еркімен басында сол кісіні біз сразу тіркеуге бақылауға алмаймыз. Не десеңіз, ол өз еркімен болмаса да консультацияға енді өзінің оның жолдасы келіп тұр, көмек сұрап тұрғаннан кейін біз сразу бақылауға алмаймыз. Бірінші анонимное дейді лечение. Соған жібереміз 22 күн. Емдеу тегін, ештеңеге төлемейді, емдеу тегін. Одан кейін біз ол кісімен 6 айдың ішінде ол кісі өзіміздің бақылауда тұрады. То есть жолдасына да айтамыз, хотя бы 6 айдың ішінде біз науқас туралы информация болу керек. Ары қарай уже науқас уже
Этот облы. Семьясы сақталып, отбасы сақталып. Бұл маскүнімдік жайлы? Маскүнімдік жайлы, иә. Ал енді мәжбүрлеу емдеуден қалай түсіндіріп өтсеңіз? Ал енді ол кісі келмейді. Біз шақырамыз, келмейді. Участковый полицияға айтамыз, полиция шақырамыз, келмейді. Отбасының мазасын алады. Күннен кешке дейін ішімдік ішіп, тапқан ақшасын ішімдікке салып, кейде болады. Даже ана үлкен 80-дегі апа өте енді көп деп айта алмаймын, но сондай болады. Үлкен 80-дегі апа далада жүрмім, не далада қондым, баратын жерім жоқ. Ана олым қуы қуып шықты бізді үйден деп. Одан кейін уже ары қарай сол участковый полиция қызметкерлері ол кісіні бізге алып келіп, ол кісілерді бізге айтады, я осы отбасынан, осы адрес мекен жайынан бізге бірнеше арыз түскен деп. Одан кейін біз ол кісіні уже бақылауға аламыз, тіркеуге қоямыз. Ары қарай уже одан кейін мәжбүрлеу емдеуде арыз бойынша мәжбүрлеу емдеуге жібереміз. Жақын жолдасым отбасында әйелі болса, сол кісі жазады. Или же әйел адам ішімдік ішсе, ол кісінің жолдасы жазады. Ал енді отбасы болмаса, әкешесі жазады. Әкешесі болмаса, туғандары ғана, туған апайы мен ағалары, інілер сол кісілер ғана жазады. Ал енді науқас жалғыз тұрады. Өте көп қой қазір. Жалғыз тұратындар, көршілер, многоквартирный үйлерде де ғой. КСК айтуға айту мүмкін, отыны мына пәтерде бәрі жиналып, ішімдік ішетіндер жиналып, неше түрлі шу көтерілетіндер деп. Сонда КСК-ның председателі дейміз ғой, сол кісілер жазуға болады, арызбен бізге шыға алады. Міне осы пәтерде осындай науқас тұрады, сол кісінге мәжбүрлеу емдеуге жіберіңіздер деп. Ал енді жер үйде тұратын адамдарға, науқастарға уже участковый полиция қызметкерлері өздері ходатайствомен шығады. Мәжбүрлеу емдеу 6 айдан бастайды. Бірінші рет біз 6 айға жібереміз. Тем более сразу не участковый полицейский қызметкерлер келеді ғой. Мәжбүрлеу емдеуге бару үшін ол бірнеше дәрігерлерден өтеді. Узкий специалистер дейміз ғой. Лабораторный исследование дейді. Бүкіл обследованиесін өтеді. Өкпесін өтеді. Жүрегін түсіріп. Одан кейін, если сау болса, ешқандай басқа аурулары болмаса, ол кісілерді уже мәжбүрлеу емдеуге жібереміз. Бірінші рет 6 айға жібереміз. Одан кейін 6 айдан кейін шыққаннан кейін болмаса, уже үшінші рет уже бір жылға кетеді. Ең көп мәжбүрлеу емдеуге жіберетін бізде 2 жылға дейін жібере аламыз. Жалпы мәжбүрлеу емдеуден жазылып, оңалып шыққан, жалпы осы маскүнемдіктен айығып шыққан жандар бар ма? Енді былай өзі мәжбүрлеу емдеу деген өзінің аты да айтып тұр ғой, это принудительное лечение. То есть ол кісі өз еркімен келмейді. Өз еркімен келмейді. Его принуждают. Ал мәжбүрлеу емдеу бұл отбасына кішкене тыныш болады, хотя бы 6 ай ол кісі отбасы былай дұрыс өмір сүреді. Солай енді бұл сол отбасы жағына сол кісілерге көмек ретінде мәжбүрлеу емдеу деген. Ал енді былай айтқанда... Ол науқастың өзіне қандай көмек болады? Науқастың өзіне хотя бы... Маскүнемдіктің өзіне есім. Маскүнемдікте науқастың өзіне 6 айдың ішінде 6 ай мәжбүрлеу емдеуде жатады. Зато бұл 6 ай ішімдік ішпейді. Кішкене ана отделение дейміз ғой, мәжбүрлеу емдейтін. Онда терапевт бар, невропатолог бар, дәрігерлер, психотерапевт. Тегін бе бұл жерде емделу әлде ақыл тұрды ма? Конечно, тегін. Конечно, тегін. Ол кісілермен ары қарай жұмыс жасайды ғой. Ол кісілерді емдейді. Хотя бы 6 айдың ішінде ол кісі кішкене денсаулығын түзертеді. Біз айтамыз ғой, сен өмірінді ұзартамыз біз. Сондай 6 айға, 1 жылға, 2 жылға деген сияқты. Мәжбүрлеу емдеу ол только тегін, ол соттың шешімен ғана жабамыз мәжбүрлеу емдеуге. Мәжбүрлеу емдеу мына біздің Шығыс Қазақстан облысында бөлімшелері бізде Семей қаласында бар.
Оның ген Шульбинск кентінде бар. И Новоканайка деген ауылда, сонда Новоканайкада бар, и Өскемен қаласында мәжбүрлемінде бөлімшелері. Только соттың шешімен ғана. И то, и обязательно ол арыз бойынша. Жалпы сонда мәжбүрлі емделуде мүмкін жазылып шыққандар, адамдар болады, ғой? Ол енді 5-7% жазылып шыққандар болады. А қалғандар жазылмай ма, сонда қоймай ма? Қайтадан шыққаннан кейін, қайтадан сол әдетіне жалғастырады. Ал енді мәжбүрлі емде ол уже өзі маскүнемдік 3 стадияға бөлінеді ғой. Бірінші топ, екінші топ, үшінші топ деп, иә. Үшінші топ, ол міне именно сол үшінші топта уже сондай науқастарды, үшінші стадиядағы науқастарды басынан сол мәжбүрлемдеге жібереміз. Енді мына мәселе, мамандардың жалпы пайымдауынша шөл басу үшін күнделікті бір шөлмек сырайы ішу маскүнемдіктің алғашқы белгісі деп жатады. Адамдар жалпы психологиялық тәуелділік синдромы пайда болады дейді. Келісесіз бе осындай? Сырадан. Сырадан маскүнемдікке бір психологиялық тәуелділік синдромы пайда болуы мүмкін. Конечно, болады. Бізде наркологтарда пивной алкоголизм деген диагноз бар. Ол да пивной алкоголизм деген диагноз бар. Вот жаңа мен айттық қой, маскүнемдік маскүнемдік деп диагноз қою үшін оның екі түр зависимости бар. Бірінші ол психическая зависимость дейді, екінші физическая зависимость. Психическая зависимость бірінші стадияда пайда болады, ал физическая зависимость ол екінші стадияда пайда болады. Ал мына сыра ішетін адамдардікі бірінші стадия это психическая зависимость. Енді маскүнемдікке жалпы бейім келетін ең қиын кезең жасөспірім кезеңі дейді. Солай ма? Енді неге солай жасөспірімдік кезеңі? Қазіргі мен кездерде қазіргі 10 жылдың ара 10 жыл 10 жылдай болып қалады, иә. Қазір мына қазір 2010 жылға дейін бұрын жасөспірімдерден жасөспірімдердің ішінде ішімдік ішетін жастар көп болатын. Қазіргі мына 10 жылда қазір ондай бізде өте саны азайды. Бұрын өте көп болатын, қазір саны азайды жасөспірімдердің ішінде. Даже диагноз жоқ маскүнемдік деген. Енді былай орысша айтқанда эпизодическое употребление дегендер болады. Там энергетикпен энергетический напитоктар, иә, сусындар болады ғой солармен. Ал мен қазір мына ақырғы мына 10 жылдың ішінде қазір жасөспірімдердің ішінде маскүнемдік деген диагноз қазір шыққан жоқ. Рүстем ханым, мен сіз енді осы ішімдікке салынған қаншама тағдырмен бетпе-бет келіп кездесіп жүрсіз жұмыс барысында. Олардың осы дертке шалдығуына не себеп, не түрткі болды? Қалай ойлайсыз? Причины? Енді әртүрлі болады. Ал енді мына науқастар ең бірінші біз не қандай не сылтау деп сұраймыз ғой, иә. Вот не себеп болды осылай ішімдік ішуге деп. Енді бірінші олар айтады, бірінші нені ол жұмыссыздық. Ең бірінші айтты сол жұмыссыздық. Біз айтамыз енді жұмысты да табуға болады ғой. Жұмыс жоқ емес, жұмыс бар, жұмыс көп. Ана жолы міне приемда отырмыз. Мен заведующий поликлиникамен консультация беріп жатқанда біз науқас, бізді тіркеуде тұр. Тіркеуде, бақылауда, тіркеуде маскүнемдік деген диагноз қойылған. 83-тегі апай келіп отыр, олын арыз жазған мәжбүрлі емдеуге. Одан кейін ана олы кеп шешесіне сөйлеген, енді участковый полиция қызметкер бізге алып келді ғой. Ана үйіне қайтып келгеннен кейін шешесіне сөйлеген, ұрысқан, қуған, сен неге маған арыз жазғасың, сен мені немене ана мәжбүрлі емдеуге жібересің бе деп. Ана апа Раиса Григорьевна дейміз, енді
образно дейміз ғой, сол кісі келіп жылап отыр, арызымды алып алайыншы, ана мен үйге баруға енді қорқам, ана мені мәжбүрлеймін деген шыққаннан кейін мені өлтіреді ғой деп. И ана сол бақылауда тұрған науқас тұр. Одан кейін тыңдап отырды енді, айтты сол апаға, сіз ұлыңыз неме істейді, қолынан кім боп істеген? Ол айтты сантехник боп істеген КСК-да деп. Одан кейін міне менің визиткам, маған келсін. Менде міне неше түрлі мамандық дар бар. Ол кісі өзі де ем қабылдап жүр. Ол кісі бізде тіркеуде бар. Тіркеуде тұрады бізде, бақылауда тұрады. Қазір ремиссияда дейміз ғой. Ол кісі қазір ішпейді, 2 жыл болды ішімдік. Но бізде маскүнемдікпен ауыратын адамдар 3 жыл тіркеуде тұру керек. Если 3 жылдың ішінде рецидив заболевания болмаса, то есть ары қарай қайтадан ішімдік ішкізбесе, 3 жылдан кейін біз бақылаудан шешеміз. А ол кісі уже 2 жыл болды, бақылауда бізде өзінің нелері бар, уақыттары бар, 3 айда бір рет, 4 айда бір рет келіп отыру керек бақылауға. Ол кісі одан кейін айтты, міне осыны беріңізші деп. Одан кейін мен визитканы алдым да, я говорю, сіз немене аласыз ба? Особо кісіні. Оның мен ана Сергейге звондадым. Сергей, ертең мен сағат 8-де сіз келіңіз бізге. Аха, сізді бір кісі күтеді. Аха, ол кісіде жұмыс бар. Одан кейін, а онда там разнорабочий, грузчик, одан кейін мамасы айтады, кірді, ой, ол өзі 50-ден асқан кісі екен, ой, оған ауру болады, ол істей алмайды ғой, одан кейін... Өз баласын өзі аяп отыр. Одан кейін айтады, а ол сол сұрады тоже, сантехник болып істеді ғой, я сантехник, мен тауып берем сантехниктің жұмысын. Одан кейін мен ана кісіге апа кетіп қалды, все, мен Сергеймен сөйлестім, я говорю, сағат 8-де келіңіз деп. Одан кейін ана кісіге айттым, я говорю, енді алып көріңіз, көрейік. Енді айтады ғой, испытательный срок деп. И ана кісі қазір жұмыс істеп жүр, жұмысқа алды. Ол айтады, я рас, шын жақсы сантехник екен, мен как раз не өткізіп жатырмын, су өткізіп жатырмын, үйге емес, объектіна. Жақсы жұмысшы. Сондай-сондай оқиғалар кездеседі. Ал енді сол, мен сайып тұрсы ғой, бірінші себебі неге оқысында сол ішімдік ішеді, ол сол жұмыссыздық деген. Біз айтамыз, жұмыс табуға болады, жұмыс бар. Іздесен, жұмыс істеймін десең, жұмыс табуға болады. Міне қаншама базарда жүр ғой, ана тележкалармен істеп жүр ғой. Істеп жүр. Бірінші мәселе сол жұмыстықтың салдарынан маскүнемдікке салынып кетеді. Отбасын тастап кетеді. Енді жалпы күнделікті өмірі өмір болмай кетеді, солай емес пе? Ал енді орталықтың жалпы қабылдау жөндеу емдеу тәртібі қалай жүргізіледі сіздерде? Енді емдеудің жаңа айттық, екі түрі бар деп, ол мәжбүрлеу емдеу бар, одан кейін өз еркімен емдеуі бар. И үшінші анонимна дейді. Анонимна қазақша қалай еді? Өздері келіп, аты жөнін айтпайды. Өздері келіп, аты жөнін айтпайды, тіркеуге алмаймыз, бақылауға алмаймыз, 22 күн емделіп шығады. Күндізгі бөлім болсын, ал енді күндізгі бөлім бізге кімдерге арналған? Ол мына кісілер жұмыс істейтін адамдар, өз еркімен келгендер. Енді сіздер ойлайсыздар, я бізге, наверное, участковый полицейский қызметкерлер ғана келеді деп, бізде өте көп болады өз еркімен келген адам. Өз-өзінің кете болады, сағат кешке келіп отырады, мен осылай-осылай кішкене ішімдік ішіп кеттім, енді кішкене жұмысыма мешает. Кедерге келтіреді. Мен өзім солай ойлап тұрым, может быть, маған емделу керек шығар деп. Сондай мен күнзі көбірім, сондай адамдарға арналған. Ол кісі жұмысында барады, тәртен келіп бізге, өзінің уақыты болады, келет, несін емін алатты, оның ең арғар жұмысына бара береді. Біз даже кейде, ана работодатель дейді ғой, сол кісілермен де кейде өзіміз сөйлесеміз, ана кісінің науқасын рұқсатын мен алып, міне осындай, неше жыл сұраймыз ғой, неше жыл болды мына істейсін, да то же самое автомойкалар болады ғой. Аға, кейде кеулер сұрайсын, 10 жыл істеймін дейді. Значит, ол енді жақсы жұмысшы ғой, 10 жыл істесі. Одан кейін звондап айтамыз, не осылай-осылай бір кісі осылай бізге түсіп қалыпты, сіз қалай қарайсыз деп. Все, ол кісі работодатель айтады, кірді, пожалуйста, аға, осыны уақытын етеміз, келіп емделеді. Ал енді мәжбүрлеу емдеу, ол уже сот шешімімен бойынша. 22 күн. Мәжбүрленді бұлай қарастырсақ, көрші, көп қабатты үйде тұрады,
көршісінде араққа салынған отбасына көрсетпейді, и көршілеріне де, мысалы, айғайшудан мезі болған шаршаған. Осында уақытта көршілері ары жазып, сол көршісін мәжбүрлі емдеуге жіберуге бола ма? Оқысы жібер алмайды. Оны кім жібер алады мәжбүрлі? Оқысы мына көршісі участковый полиция опорный пункт дейміз ғой, әр участок. Полиция қызметкерлеріне айтады. Полиция қызметкерлеріне барады. Айтады, міне осындай, осы кісілер, одан кейін уже полиция қызметкерлерін шақырғаннан кейін оқысылар уже көреді ғой. Одан кейін оқысылар полиция қызметкерлері оларды сразу алып кеп бізге емделуге келмейді ғой. Оқысылар тоже профилактика жүргізеді ғой. Оқысылармен сөйлеседі. Міне осылай осылай арыз түсті көршілерінен деп. Если ол уже ол арыздан кейін тағы да арыздар түсіп жатса, ары қарай уже оқысылар бізге алып келеді. Енді мына мәселе жүкті болған жағдайда ішімдік қолданатын әйелдердің жалпы болашақ сәбилерінің 40-60% ақыл есі кем болып туылуы мүмкін дейді мамандар. Шынында да солай ма? Даже 40-60 емес, 80% деп айта аламын. Опять же, мен өзім примерлер дейді ғой. Өте көп ана неблагополучный семья дейді. Солардың балалары қандай жүктілік кезінде ішімдік ішкендер, одан кейін қандай сәбилер осы дүниеге келіп жатқандарында көре аламыз. Неше түрлі ауырлар мен неше түрлі дефект дейді ғой, зайчик губа, волчья пасть дейді, неше түрлі ауырлар мен осылай келеді. Енді ондай кешіріңіз, осындай қазір бұрын аз болған мына неблагополучный семья дейді. Қазір мен қайтадан осы әйелдердің ішінде қазір қайтадан көбейіп барады. Ішімдік мәселесі ма? Неге, не себеп? Бұл да жұмыссыздық мәселесі ме? Олар да жұмыссыздық дейді. Жұмыссыздық мәселесі осындай ма? Одан кейін олар қазір неме пособиялар көп алады ғой. 4 баласы бар, 6-5 баласы бар. Одан кейін ол ақшаларын сол неге жібереді? Ондайлар көбейіп жатыр ма? Сіздерге келген әйел адамдар осы биыл? Енді биыл өткен жылдан салыстырғанда биыл бізде кішкене көбірек болды. Енді жалпы ерлерге қарағанда әйел адамдарды емдеу әлде қайда қиын деп жатады. Келісіз мамандар сондай бір пікір білдіруде? Ал енді кішкене былай қалай айтса, психикалар әйел адамдардікі кішкене нашарлау болады. Айтады ғой енді орысша, они более истероидный типы личности дейді ғой, солай сияқты. Ал енді бір ем әйелдер болсын, еркектер болсын, жасөспірімдерге болсын, бірдей ем қолданамыз, но бірақ та әйелдер мен жасөспірімдер еркектерден қарағанда олардың зависимость наступает раньше, быстрее. Если ер адамдардікі бірінші стадия мен екінші стадияның аралары 5-6 жыл болса, ал әйелдер мен жасөспірімдердікі между стадиями 1-2 жыл ғана. Енді нашақорлық үлкен дерт екенін білеміз. Нашақорлыққа бір осы есірткіні қолданған адам осы есірге тәуелді болып қалуы мүмкін өмір бойына. Енді айығу, одан арылу өте қиын деп жатады. Жалпы осы нашақорлықпен жалпы емдеу барысында есірткіге шалдыққан осы біздер қаламызда қанша жандар тіркелген? Көбейіп жатыр ма бұлардың саны? Саны көбейіп деп айтпаймын. Өткен жылмен салыстырғанда саны сол бір сан, кетті бір 500-дей адамдар бізде қазір бақылауда бар. 500-дей адамдар бұрын саны өте көп болатын, 2000-ға дейін баратын. Енді бұны себептері көп, неге саны азайғаны. Ал енді 500 адамдар қазір бізде тіркеуде. Олардың осы есірткіге қалай тәуелді болып, не себеп? Есірткінің табуында өзі қиын, оңай емес қой. Қалай? Қазір бұрын 7 жыл бұрын героин деген болатын. Айтады ғой, ямаларда сатылады деп. Одан кейін героин жоқ болып кеткеннен кейін олар қазір біз әйел адамдар кулинарияға қолданатын пищевой мак дейді ғой, соны қолданады.
Осы қазір в основном олар солына пищевой макты отыр. Ал енді мына жаңа түрлері, мына скорость, синтетика, синтетический наркотиктер деген, олардың саны мен енді көбейіп жатыр деп айта алмаймын. Жастар көп әлі, жас ерекшеліктері. Қай жаста осы? Жастары, айтпаймын, жас өспірімдердің ішінде ондай жоқ. 18 жасқа дейін ондай балалар жоқ. Но возраст от 20 до 25 25-ке дейін. То есть уже осознанные люди. Я уже оқу бітіріп, уже жұмыс істеп жүрген жатқандары. Не себеп осындай жолға түсіп кетті? Сіздер сұхбаттасасыздар, сөйлесесіздер, себеп не деп дейді? Енді жастардың в основном қызығушылық пен бе? Любопытство. Одан кейін ол енді қаражаттары бар. Осы жерден жалпы есірткіге құлан таза аяқ кетуге болады ма? Тәуелдіктен есірткіге. Болады. Бар ма ондай жандар? Бар. Кездесіп тұрады? Кездеседі. То есть, которые вылечились. Бар ондай. Маскүнемдік болсын, есірткі зат қолданатындар болсында, бізде ондай сандар көп. Мүлдем қойып кеткендер. Енді мен оларға оқысылердің елерін айта алмаймын ғой, мен күнде оқысылермен нетеміз. Мына есірткі зат қойып кеткендер, енді мен айтайын, тақауда ғана сондай бала, уже ер азамат, аға, екінші әйелі екінші бала босанып, аға, қуаныш мен бізге келіп бөлінісіп, бізді шақырып, аға, ол кісі міне уже 4 жыл болды есірткі зат қолданбайды. Ол кісі бізде айтады ғой, волонтер ретінде жаңа келген балалармен есть принцип равный равному дейді. Солармен ол жұмыс істейді. Өз еркімен, оған ешкім тіпті төлемейді. Оларды енді былай дұрыс жолға қойып, өз ақылын айтып, ешқандай маскасыз ақылын айтып, қазір мен ол кісі жұмыс істейді. Уже екі баласы бар, семьясымен қосылып, ана жолғана үй сатып алып, сондай неше түрлі қуаныштармен бізбен бірге бөлінеседі. Енді бізде ол кісінің отбасының бір мүшесі ретінде болып кеттік. Онда енді адамдар көп қой сіздерде. Көп. Жалпы маскүнемдіктен де, нашақорлықтан да арылып жатқан адамдар көп. Енді ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді қазақ. Осы нашақорлықтың, маскүнемдіктің алдын алу бойынша қандай жұмыстар атқарасыздар? Ол енді бірінші міне сіздерге рахмет. Теледидарлар бізде көріп отырады. Одан кейін олар міне сіздерден кейін біз енді бірінші рет келіп отырған жоқпыз сіздерге. Бұрыннан да келіп отырамыз. Одан кейін сіздерден кейін бізге өте көп келеді адамдар. Осылай міне теледидар көрдік. Сіздер айттыңыздар. Ол кісілерді қабылдаймыз. Міне вот сіздер телевидение дейді, теледидар. Одан кейін мектептерге. Енді бил мне марттан бастап кішкене бара алмадық, но жұмыс істейміз. Балалармен, жасөспірімдермен, студенттармен, кейде даже ер адамдар істейтін заводтар дейді ғой, кейде сонда да нетеміз, айтамыз, хотя бы айтамыз кішкене клиникасын айтып берсек. Оларды енді ата-аналар ғой, олар күннен кешке дейін жұмыста, ал енді ана баласының қалай келгенің, на что обратить внимание, там коротко ясно дейді ғой, вот міне, 3 пункта хотя бы, на что обратить внимание. Соң барын түсіндіріп өтесе, енді бір 15 минут хотя бы ол кісіге листовка ретінде таратып жіберсек, біз ойлаймыз ол тоже сондай профилактика. Алдын алу шарасы, ең тиімді жұмыс ол алдын алу шарасы, солай емес пе? Емдегенге ем жүргізген көп қаражат кетеді. Ал алдын алу аз қаражат, және сол жолға маскүнемдікке, нашақорлыққа түспес үшін бірден бір ең дұрыс тәсіл деп айтып жатады. Ал енді бізде даже жағыз біз өзіміз бармаймыз, жаңа айттық қой, біздің бұрынғы науқастар қазір ремиссияда дейміз ғой, қолданбайтын, есірткі зат қолданбайтын, олар кейде бізбен де бірге барады. Ақыл кеңестерін айтады. Тасқұл ханым, сізге көп рахмет.
арнамызға келіп осы бүгін таңда маскүнемдік нашақорлық сияқты қауіпті індеттің алдын алу бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатқаны туралы айтып өттіңіз, еңбектеріңіз жемісті болсын дегіміз келеді. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы өз мәресіне жетті. Аман есен жүздескенше, әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болғай.